Тікелей эфирде жаңалықтар. Облыстық әділет департаменті ашық есік күнін өткізді. Қабылдауға келген азаматтар сот актілерін орындау бойынша туындаған сауалдарын қойып, құқықтық көмек алды. Али Айбосынова 20 жылдан астам тәжірибесі бар мемлекеттік сот орындаушы. Білікті маман сотпен қаулы етілген істерді заң тұрғысында орындауды негізгі мақсат санайды. Тәжірибесінде көптеген жағдайлармен бетпе-бет келген, сондықтан бұл бағытта кеңес алуға келген әрбір азаматтың өтінішін қанағаттандырып, бағыт-бағдар берді. Соттың шешімі негізінде орындаймыз біз. Егер салық төлеу жөнінде түсіп атса, оны орындаймыз. Басқа да істер болып жана қалай соттың шешім шығады, біз тек сол соттың шешім орындаушы болып табыламыз. Бұл жерде әр түрлі істер түседі, мүлік салығы болсын, баж салығы болсын, жаңа өзің мемлекет пен жекеге өзің категориясына сай істер түсіп отырады. Біздің бәрі заңның аясында жұмыс істейміз ғой, бір заңымыз бар өзіміз сүйенетін. Осы тиіміз көбіне біз іс орындауға түскен күннен бастап бір мезетте қозғаймыз, бір мезетте бүткіл қамтамасыз ету шаралар жасалады. Ол жерде мүліктеріне тыйым салынады, борышкердің шығуына Қазақстан, егер де қарыз болған жағдайда жаңа борышкердің Қазақстан Республикасы шығуына шектеу қойылады, есепшоты бұғатталады. Барлық әрекеттер бір мезетте жабылғаннан кейін жаңа борышкерлер өзара кейбір жағдайда өзара келісіп кетеді талапкермен. Талапкермен келісіп, істі өзара келісіп кері қайтарып кетуі мүмкін. Облыстық әділет департаменті ұйымдастырған ашық есік күнінде азаматтардың басым бөлігі өндірістік процестегі құжаттар бойынша толғандырған сауалдарын қойып, оған нақты жауап алды. Мамандар жылжымалы және жылжымайтын мүліктер, мемлекет меншігіне қайтарылуы тиіс нысандар мен борышкерлердің істері бойынша кеңес берді. Бүгінде облыс бойынша сот орындаушылар өндірісінде 176 мыңнан аса құжат бар. Бүгінгі күні сот орындаушылардың орындау өндірісінде облыс бойынша 176 мыңнан аса құжат орындауда болса, оның ішінде 11 мыңнан аса құжат алименті өндіріс санатында құжаттар болып табылады. Енді бүгінгі күні есепті кезең бойынша сот орындаушылармен 44 мыңнан аса құжат орындаудан аяқталып отыр. Департамент осы тектес ашық есік күндерімен жеке қабылдауларды жиі өткізуге тырысамыз дейді. Өткені шара арқылы тұрғындардың құқықтық сауаты арта түсері анық. Азамат Әуесхан, Бөгенбай Абасилов, Тосқан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.